көрермен, эфирде Айтарым бар бағдарламасы. Студияда мен Гүлім Чаки. Бүгін бізде қонақта жас белсенділердің бірі Назерке Серікбаева. Назерке, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Ең алдымен осындай жастардың айтар әрбір сөзін тыңдайтын құлақ барына қуантып, осылай бағдарламаға шақырғандарыңыз үшін алғысым шексіз. Сізге рахмет. Сізге қоятын алғашқы сауалым, Қазақстандағы сауаттылық қандай, цифрлық сауаттылық? Және де цифрлы технология дегеніміз не? Өз ойыңызды айтсаңыз. Сұрағыңыз үшін рахмет. Енді Қазақстанда цифрлық технология деп айтайын, бұл өте жақсы даму үстінде және қарқынды дамып та келе жатыр. Алайда сауаттылық жағына келетін болсақ, сәл ақсау бар. Себебі, мысалы, медицина саласы болсын, педагогика саласы болсын, барлық мұғалімдер және де дәрігерлер өздерінің арнайы платформаларында, программаларында осы цифрлық технологиялар арқылы жақсы жұмыс жасай алады. Ал қарапайым халық оған әлі деңгейге жете алмады. Яғни сауаттылық деңгейі жетпеді әлі. Неге? Себебі әр нәрсені алып келер алдында адамдарды дайындаған жөн. Яғни бізде күнделік кезет деп айтамыз, мұғалімдер оқушыларға бағаны күнделік кезетқа қояды. Алайда оған жаңағы оқушылар және олардың ата-аналары өз еріктерімен кіріп бағаларын қарай алмайды. Бұның өзі кішкене сауаттылықтың төмендігі деп білеміз. Сол себепті технология бұл цифрлы түрде жақсы даму үстінде, алайда сауаттылық тек қарапайым халыққа сәл жетіспейді деп ойлаймын. Алайда алдыңғы уақыттарда жаңағы бұл келеңсіздіктерді жоятынына мен толықтай сенімдімін. Жақсы, рахмет. Күнделік кезет деп айтып жатырсыз ғой. Сонда цифрландыру қазіргі заманның білім берудің жаңа негізгі бағыты деп ойлайсыз ба? Әрине жаңа бағыт. Себебі қашанғы мұғалімдер ол мысалы сөмкелеріне том-том қағазды толтырып алып жүреді. 45 минуттың ішінде мұғалімдер оқушыға сабақ бере ма, білім бере ма, жоқ әлде өзінің жаңағы 25 оқушының күнделігін бір мұғалім толтырып әуре бола ма, немесе өздерінің жаңағы құжаттарымен әуре сарсаңға түсіп отыра ма деген сұрақ. Әрине бұл өте керек дүние, және де бұны әлі де дамыта түсу керек. Бұл тек қана педагогика саласында емес, білім беру жүйесінде емес, бұл барлық жаңағы сай салада дамып жатқан жаңағы технология түрі деп айта аламын. Сол себепті мен толықтай қолдаймын білім жүйесінің осындай салаға көшкеніне. Әрбір ел өзінің көш ілгері жүруі үшін әрқашанда даму үстінде болу керек. Міне біздің қазақ елі, Қазақстан мемлекеті, республикамыздың осындай бір әлемдік цифрлық технологияларды меңгеріп жатқандығы ол бізді үлкен қуантады. Және де бұндай біліммен жаңағы нәр алып шыққан әрбір оқушыдан да мықты ғалымдар, жаңағы мықты педагогтар шығатынына мен толықтай сенімдімін. Сол себепті қолдаймын әрине. Өте дұрыс. Цифрлы Қазақстан бағдарламасының бүгінгі күні мен ертеңі қандай? Яғни еліміздің дамуына қосатын үлесі немесе зияны қандай? Әсері, соны туралы айтсаңыз. Өте орынды сұрақ қойдыңыз. Енді бұл тұста міне қараңыз, мысалы шапалақ дейміз, бұл екі қолдан шығады, тек бір қолдан шапалақ шықпайды. Сол сияқты мысалы таяқтың екі ұшы бар дегендей, жақсы жағы да жаман жағы да болады. Әр нәрсенің ол міндетті түрде. Енді бізде елімізде тек қана жақсы жағына қарай ұмтылып жатыр. Бұл әрине қуантарлық, дегенмен зиянды жақтарына шек қойылып жатқан жоқ. Мен сізге бір айта кетейін, қазіргі таңда осы цифрлы технологиялардың жаңағы дамып жатқанының арқасынан да кесірінен де қазіргі таңда мошенник деп айтамыз орыс тілінде, алаяқтар өте көп болып кетті. Бізде қазір еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін бұл цифрлы технологияны қолданады, бірақ өздері байқамайды. Мысалы біз супермаркеттерге барсақ та, киім алсақ та, тіпті автобустың өзінде біз мысалы QR код дейміз ғой, сол арқылы телефонмен төлей саламыз ақшаны. Міне, бұның өзі бұл цифрлық технологияның біздің көзімізге ілінбей жатқан кішкене бөлшектері, алайда біз оны қолданамыз. Енді қараңыз, зиянды жағын айтар болсақ, мысалы кейбір алаяқтар түрлі хакер деп айтады ғой қазіргі тілде, жаңағы түрлі банктерден адамдардың қарапайым халықтың карточкаларынан ақшаларын ұрлап жатады, немесе несие алып жатады. Сондай-ақ биржа деп айтамыз, қаржы биржасында көптеген алаяқтар осындай жұмысқа кірісіп кетті. Яғни халықты алдайды. Мынандай ақша салсаңыз, мынандай ақша аласыз деп. Ал бұрында, осыдан 3-4 жыл бұрын бұндай дүние мүлдем болмаған. Сөйтіп халықтың жаңағы осындай пандемия кезінде жұмыссыз қалып отырған, үйде отырған аналар алданып, қаншама сан соғып ақшаларынан
ортасынан айырылып жатыр. Бұның барлығы осы цифрлы технологиялардың кесірінен шығып жатыр. Кесірінен дегенде оларға шектеу жоқ. Мысалы, қаншалықты бізде сот, заң болғанымен, осы міндетті осы тұрғыға келген кезде шектеу қойылмай жатыр. Менің айтарым, жаңағы осы заң саласында, конституцияда осындай бір алаяқтарға бір қатаң жаза қолдану керек. Және де басқа Ресей, мысалы үшін, Ресей мемлекетімен салыстырған кезде біздің Қазақстан өте төмен. Себебі мен өзім журналист ретінде зерттеу жүргізіп көрдім өткенде. Мысалы, мошенник, яғни алаяқтарға сан соғып қалған адамдар жүгінер кез, кімге көмек жүгінем деп адам алаңдаған кезде, жаңағы интернеттен жазып іздеген кезде Қазақстаннан бірде-бір жаңағы операторлар көмекке шықпайды. Мен өзім тексердім, барлығы орыстар, барлығы Россия мемлекетінен. Енді өзі ақшасынан алданып сан соғып жатқан адам ол Россиямен тікелей сөйлесіп ақшасын қайтарып алам дегенге міндетті түрде сенбейді. Одан кейін жаңағы алаяқтар елдің ақшасын жеп алаңсыз өмір сүріп жатады. Міне сол жағынан кішкене тоқтау салса, шек қойса, екі жаңағы түйенің басы мен соңы бірдей жүрер еді деп мен ойлаймын. Өте дұрыс айтасыз. Цифрлық Қазақстан деп жатырмыз ғой. Жаңа әлемдегі заманауи бағыт деп жатырмыз, иә. Яғни жаңа өзіңіз айткендей, цифрлық Қазақстан, яғни цифрландыру арқылы да адамдар қаржат табады дедіңіз. Әрине. Оның көбі жастар. Көбінесе қазір инфобизнес арқылы табыс табады екен. Сол туралы айтсаңыз, инфобизнес деген не, ол арқылы қандай табыс табуға болады? Әрине, сұрағыңыз өте жақсы қойылды. Инфобизнес қазіргі таңда бұл өте қарқынды дамып жатыр. Енді инфобизнестің бұл зияны жоқ адамға. Менің өзім осы инфобизнес саласында жүрмін. Бұл салаға келгеніме жарты жылға жуық уақыт болды. Енді бұл жерде табыс біріншіден көп, және де ешқандай да бір жерге барып, немесе біреуге алақаны жайып, өзіңнің құжаттарыңды, резюмеңді ұсынып, ондай артық жұмыс жасамайсың. Тек қана біздің қолымызда барлығымыздың телефонымыз бар, Аллаға шүкір, интернетіміз бар, соны пайдалану арқылы табыс табу. Бұл жерде инфобизнес, инфо деген сөздің өзі ақпарат, яғни ақпараттық бизнес бұл. Яғни қазіргі таңдағы әлеуметтік желілерді, Инстаграм, Твиттер дейміз, Телеграм каналдары пайдалану арқылы адамдар адал түрде ақша таба алады. Ол енді ақша табу жолдары, ол инфобизнес саласының салалары өте көп. Енді әрбіріне тоқтала берсек үлкен сұхбат болу керек ол үшін. Енді бұл инфобизнеске басымен кірген адам ешқашанда бір өкініп, балшыққа батып кетпейтініне мен толықтай сенімдімін, және де сенімділікпен айта аламын. Ал сіз өзіңіз осы инфобизнес саласынан қалай келдіңіз және неден бастадыңыз, сол туралы айтсаңыз? Инфобизнес саласына мен аяқ астынан келдім, шыны керек. Енді көзіміз ашық 21 ғасыр болғаннан кейін сол ғасырдың легіне ілесіп отыруымыз керек. Міне қазіргі таңда SMM, таргет деп жатады, фриланс деген, stories maker сынды. Енді кейбір адамдар бірінші рет естіп жатқан шығар, оны түкте қорқатын жоқ. Себебі мен де нөлден бастап осы жұмысқа кіріскен болатынмын. Ешқандай қорқудың қажеті жоқ, және де бұл жерде біздің көзіміз ашылады. Яғни біз жаңағы цифрлық технология деп жатырмыз ғой. Бұл жұмыстың ең басы сол цифрлық технологиядан басталады. Біріншіден біз көптеген платформаларды, жаңағы қаржылық биржаларды, программаларды неше түрлі, соның барлығын жақсы дұрыс пайдалана аламыз. Және қазіргі таңда онлайн бизнес, мысалы біз осы Семейде отырып, сонау Алматыдан да біз киімді тапсырыспен ала аламыз. Өзімізге керекті ыдыстарымызды да біз Астанадан да ала аламыз деген сияқты. Осының барлығы осы инфобизнестің бір мүшесі. Яғни ал инфобизнес бұл цифрлы технологияның бір бөлігі деп айтамын. Өзім осылай аяқ астынан отырып, енді халықтың көзін ашатын адам керек. Бұны барлығы оқи бермейді, ал оқыған адам өкінбейді. Міне өзім сондай ой түйдімде, қашанғы біз отырамыз, ақшаны не үшін жиямыз, біз дамымасақ, жаспыз, біз әлі білім алмасақ, не үшін біз жүреміз деп өзіме сондай бір нақты шешім қабылдап, мақсат қойып, осы инфобизнес саласына келіп, осы саланың енді майталманы болуға қадам басып келе жатырмын деп айта аламын. Жарайсыз. Ал неліктен инфобизнесті таңдадыңыз? Басқа интернеттен ақша табатын көздер бар, одан айырмашылығы қандай?
Міне өте дұрыс сұрақ. Жаңағы интернеттен ақша табу дегеніміздің бұл алаяқтық жолы да бар, және де адал жолы да бар. Халық қазір алданып, тіпті адал адамға сенбейтін халге жеткен. Сен адал болып тұрсаң да, шын барлық ақпаратты жүрегіңнен шығарып айтып тұрсаң да, адамдар қорқады. Себебі адамдар желініп, мысалы қарғаның жемтігі болып қалған деп айтсақ та болады енді, жалпақ тілмен айтқанда. Ал енді инфобизнес бұның арнайы жаңағы платформасы бар. Адамдар өзіне жаңағы логин, пароль деп айтып жатамыз, арнайы құпия кілттері, сөздері беріліп, өзі кіреді, өзі оқиды, яғни ол жерде видео жаңағы материалдарды да пайдаланып, барлық білімді алады. Ал жаңағы интернеттегі бизнес бұл жаңағы мынандай ақша салсаңыз, мынанша ұтыс аласыз. Ондай мүмкін емес. Далада жатқан, жел болып ұшып жатқан ақша шынымен де болатын болса, онда біз баяғыда біз миллионер болып, мынандай жұмыссыз қалушы едік. Яғни мемлекет дамымай қалушы еді ондай болатын болса. Ал енді инфобизнестің интернет бизнесінен жаңағы арасы жер мен көктей. Инфобизнесті жаңағы айтып кеткендей мамандықтарды оқытады. Мысалы, кураторың болады, сен өзіңнің оқушыны мұғалім жетелеп 11 жылда қияға ұшырып жібергендей, инфобизнеске сен оқуға кіретін болсаң, өзіңді жетелейтін, сені қалай табыс табуға болатын, жаңағы клиентті қалай табу керек, қалай оқыту керек, соның барлығын 24/7 қолдаумен жүргізіп отырады. Сол себепті айырмашылығы осындай, және мен адал жол осы инфобизнес болғандықтан соны таңдадым. Ол қазір, мысалы, журналистика, өздеріңіздің салаларыңызда болсын, барлығы қарқынды даму үстінде. Сол себепті таңдадым деп айтсам болады. Жақсы, рахмет. Барлық инфобизнестің ішкі жағдайы қалай? Яғни оның табыс табудың құпиясы неде, фишкасы неде деп айтсақ болады. Енді фишкасына келетін болсақ, қалай айтсам болады? Инфобизнестің фишкасы бұл біздің қалай оқи алатындығымызда, яғни сауат ашуда. Мысалы, біз журналист болсақ, біздерге қажетті өзі білім болады. Біз тек қана мысалы эфирге шығып сөйлеп кетпей, біз құжаттармен де жұмыс жасай алу керекпіз, біз халықпен де сөйлесе алу керекпіз, сауалнаманы да алу керекпіз. Бұл мысалы журналист деген ассоциацияның бір бөліктері болып табылады. Сол сияқты инфобизнес саласында жүрген адамдардың мына ассоциациясы, ол дамуға, ол шапшаңдыққа, ол адамдармен жақсы диалог, яғни қарым-қатынас жүргізе алуында соның барлығына құралады. Яғни біз тек қана ақша тауып қана қоймай, өзімізді рухани тұрғыда, өзімізді жаңағы ішкі сауаттылығымызды арттырамыз. Міне бұл тек қана бір қазіргі заманда бір пайдаға, табысқа көзделіп қалған заман шыны керек. Бірақ осы тұста біз рухани құндылықтарымызды сәл артта қалдырып қалып жатамыз да, барлығының бір ақша деп сондай табысқа ұмтылған әрине дұрыс, дегенмен адам өзінің ішкі құндылығын ұмытпау қажет. Сонда ғана адам сырт көзге көзінен нұр шашып, жарқын бейнелі болып көрінеді. Міне инфобизнес бұның барлығын, яғни рухани құндылықтармен, сыртқы сауаттылықты аша отырып, адамдармен қарым-қатынас жасай отырып, яғни жан-жақты сауаттылығын да ашады. Және сен табыссыз да қалмайсың, ол міндетті. Мен өзім толықтай сенімділікпен айта аламын, әр жолдар көрсетілген. Міне бір жағынан табыс та, рухани байлықта, ішкі сыртқы жаңағы дамуда барлығы осы инфобизнестің ассоциациясына құралған. Сол себепті бұл бірден бір фишкасы деп айта аламын. Жаңа бір сөзіңізде таяқтың екі ұшы да бар дедіңіз, сонда инфобизнестің жаңа пайдасын айтып кеттіңіз. Сонда зияны неде? Инфобизнестің зияны, мысалы, телефонға көп отырып қаласың, шын керек. Ол телефонға қараған адамның, мысалы, көз зрениясы түн нашарлай бастайды. Мысалы, отбасылы аналарымыз болса, өзінің кішкене үй тазалығы болсын, бір жұбайына қарым-қатынас, балаларына көңіл бөлуден кішкене уақыты әрине желініп қалады. Бір осал тұсы инфобизнестің осы. Яғни, сен күніне бір 4-5 сағатыңды міндетті түрде телефонға арнау керексің. Оның артында сенің біліміңді алғысы келіп отыратын қаншама адамдар бар, солармен қарым-қатынас жасау керексің. Және де кейбір адамдар жаңағы істің басы-қасын білмей жатып, сен алаяқсыңдар, сендер халықтың ақысын жеусіңдер деп жаңағы айтып кеткен интернет бизнесінің құрсауында қалған адамдар сондай қара даг жағып жатады. Оның барлығы мысалы біздердің енді кішкене болсын көңілімізге тиеді, сондай бір құлдырататын жерлері бар. Инфобизнестің осы осал тұсын, зиянды жағы уақыт біріншіден, және де адамдардан артық естуге тиіс емес сөздерді естіп, соны көтеру деп айтсам болады. Ал қазіргі нарықта инфобизнестің табыс табудың
табыс табудың неше жолдары бар, сол туралы айтсаңыз. Инфобизнестің бұның табыс табу жолдары өте көп. Мен енді өзімнің нақты табыс табу жолымды айтсам, бұл SMM деп айтып жатамыз. Яғни Instagram, қазіргі таңда Instagram арқылы сауда жасау, ол мына базарда тұрып сауда жасағаннан 10 есе жоғары табыс әкеледі. Яғни Instagramыңызды сіз өте әдемілеп, жақсылап, өзіңіздің сататын тауарыңызды дұрыстап жарнамаласаңыз, онда сіз бір айдың ішінде сіз миллионер атанып кете аласыз. Міне SMM мамандарының жұмысы осы. Яғни Инстаграмдағы әрбір жазған адамға оператор ретінде жауап қайтару, бір-бірімен үйлесімді фото, суреттер салу, бағаларын жазу, осының барлығы осы SMM мамандығының ішіне кіреді. Сондай-ақ реклама жіберу, таргет деп айтамыз қазіргі тілмен, stories maker, яғни бұның барлығы Инстаграм деген кішкене ғана мына эмблема болып бізге көрінгенімен, оның ішінде миллионерлер де жатыр, миллиардерлер де жатыр. Сауданың нағыз қызыған түрі соның ішінде. Міне соны жүргізу біздің басты міндетіміз болып табылады. Әрине басқа да өте жаңағы қаржы табу, жұмыс жақтары, салалары өте көп. Енді мен оларды нақты білмеймін. Енді алдағы уақытта, болашақта соларды меңгеруге ниетім бар. Қазіргі инфобизнестің принциптері, қағидалары жайлы айтсаңыз. Енді қағида жағына келетін болсақ, қатып қалған бір дүние жоқ. Сен өзіңе бейсің, өзіңе өзің бастықсың, өзіңе өзің қожасың. Ең бір жақсы тұсы. Сенің үстіңнен келіп, сен неге мынаны етпейсің, мынаны дұрыс істемедің деп төбеңнен төніп тұратын бастығың жоқ. Енді ол әрбір адамның арманы шығар, бастықсыз жұмыс істеу деген шыны керек. Бірінші қағидасы ол сол. Және де сен өзіңнің саған сеніп, сенен білім аламын деп сені таңдаған адамды ешқашанда арамдап, лақтырып, жаман жолға тастап кетпеу. Яғни сен ол адамның да бір ниеті, бір құлшынысы болғаннан кейін ол кісінің де табысқа дейін жеткізу, бұл сенің басты міндетің. Яғни адамның қарғыс алма, алғыс ал дейді ғой. Осының барлығы осы қағидаттар болып табылады. Адалдық, дұрыс жұмыс жасау, дұрыс сөйлеу, және де халыққа өтірік ақпарат бермеу керек. Қазіргі заман бұл ақпараттың, жаңалықтың нағыз сондай бұқаралық ақпарат құралдарының жарылысы болып тұрған заман ғой. Яғни бір ядролық жарылыстай болып тұр. Міне осы заманда жаңағы әрбір адал, шынайы ақпаратты ғана жеткізу. Біз мысалы үшін мен өтірік тікелей эфирге шығып, 1000 адамды жинап алып, сіз мынанша ақша салсаңыз, мынандай ұтысқа шығасыз, мен сізді бір ойламағандай, арманыңыздағыдай адам етем десем, ол өтірік болып кетеді. Барлығын жіті, жиі, жаңағы жігі-жігімен дұрыстап түсіндіріп, адал болу керек. Міне басты қағидалары осы жаңағы айтып кеткендей рухани адамгершілік құндылықтарға негізделген болып табылады. Бұл заманауи бизнестің баспалдағы болып табылатын сияқты. Баспалдақты білесіз ғой, алғашқысын аттамай, соңғысын аттай алмайсыз. Дұрыс айтасыз. Яғни тура сол сияқты бұл методиканы қадам-қадаммен істеу керек. Сатылай жүргізу керек. Ал ол методиканы іске асыру үшін не істеу керек сонда? Талпыныс керек. Мысалы біз бастауышты оқимыз, 4 жыл. Одан кейін өзіміздің білімімізді дамыту үшін 11-ші сынып пен орта буынды оқимыз. Ал дамымайтын, алға бір құлшынысы жоқ адамдар осы 11-ші сыныпты бітіргеннен кейін қара жұмысқа ілігіп кетіп жатады. Жоғары оқу орнын, мысалы, университет, колледждерді оқымай жатады. Ол адамнан біз ешқандай да бір миллиардерді, миллионерді, ешқандай бір министр, депутатты күте алмаймыз. Міне, баспалдақтың ең соңғысы, ең бірінші деп айтайын, ең бірінші тұсы бұл біздің ап етіп, бүлдіршін болып мектептің табалдырығын аттаған кезіміз болса, ол баспалдақтың анау шыңында біз мүмкін министр тұрған шығар бізден, мүмкін бізден болашақ бір мықты ғалым тұрған шығар, біз оны білмейміз. Ең басты жалықпай, білім алудан қашпай, сол баспалдақты кезек-кезегімен талпынып, және де миыңа толықтай сіңіріп, оқып, даму керек. Біз енді мына бірінші баспалдақта тұрып, соңғысына секіріп кете алмаймыз, жаңағы өзіңіз айтқаныңыздай. Сол себепті уақыт керек, ол уақытты дұрыс пайдалану үшін адамда төзімділік қажет, жарты жолдан сынбай, сол айтып кеткен методиканы баспалдағы бойынша сатылап, дұрыстап сіңірсе ғана ол адамнан бір өзінің армандаған мақсаты айқын, сондай бір керемет ғалым шығады деп ойлаймын. Назерке, келгеніңізге рахмет. Егер де көрермендерге айтар тілегіңіз бар болса, мархабат, сөз тізгіні сізде. Көп рахмет.
Енді құрметті бүгінгі айтарым бар бағдарламасын көріп отырған, естіп отырған халқыма айтарым, тілегім, ешқандай да бір жерден тоқтап қалмаңыздар. Өздеріңіздің балаларыңыздың да сауат ашуына өздеріңіз арқау болыңыздар. Қазіргі заман бұл дамыған технология заманы болғандықтан ештеңеден балаларыңыз таусылып қалмасын, яғни тіл үйренсін, шетел көрсін, мүмкін емес деген нәрселерді мүмкін ете алады. Барлығымыздың ол қолымыздан келеді. Алла тағала біздің барлығымызға бірдей екі қол, екі көз, бір бас берген, яғни біздің бір-бірімізден адамдардың айырмашылығы жоқ. Тек қана білімі бар адам ғана суырылып алға шығады. Сол себепті үйде отырған аналарымыз болсын, студенттер, оқушылар болсын, әрқашан дамыңыздар, тек қана дамыңыздар деп айтамын. Рахмет үлкен. Құрметті көрермендер, бүгінге айтарымыз осы. Аман сау болыңыз.